Тынық мұхиттық жағалауларындағы кеме бортынан 1 тонна 360 келі кокаин тәркіленді. Бұл туралы жергілікті үкіметке сілтеме жасап, Associated Press агенттігі хабарлап отыр. Әскерилердің мәлімдеуінше, арнайы операция елдің оңтүстігіндегі провинциялардың бірінде өткен. Сол кезде Кубаның 3 азаматы тұтқындалды. Кей деректерге жүгінсек, бұл есірткі заттары оңтүстік және солтүстік Америкаға, сондай-ақ Еуропаға жөнелтілуі тиіс еді. Билік өкілдерінің мәлімдеуінше, бұл биылғы жылы тәркіленген ең ірі есірткі партиясы.